Жығылмас жалғыз бар туым. Осында атуымен Бөке Орда сауданында Қазақстан жазушылар және журналистер одақтарының мүшесі Ерен еңбек үшін медалінің егері Ғайсағали Сейтақтың шығармашылық кеші өтті. Ақынның 65 жас мерейтойы аясында ұйымдастырылған шараға қаламгердің замандастары, әріптестері мен жерлестері қатысты. Ғайсағали Сейтақ арқалы ақын, жампы журналист, зейінді де зерделі зерттеуші, білімді де білікті баспагер. 1958 жылы Хан Ордасы ауылында дүниеге келген. Орал педагогика институтының филология факультетін бітірген соң, еңбек жолын Тасқала аудандық Екпін газетінде тілші болып бастап, облыстық Орал өңір газетінде тілші мәдениет бөлімінің меңгерушісі, бас редактордың бірінші орынбасары қызметтерін атқарды. Қаламы қарымды қаламгер ғұмырнамалық һәм шығармашылық жолында адамдық пен адалдықтан аттаған жоқ, дейді замандастары. Осы газетке деген үшін жанашыр жанның біреуі болса, осы біздің Орал облысында, Батыс Қазақстанда екі кісі болса, соның біреуі осы Ғайсағали. Яғни ұзақ жылдар бойы өзі газеттің әр бетін мұқияттап, әр шығатын суреттерін, әр шығаратын кісілердің материалдардың ғайына қаратай, соның барлығын бөлектеп, бөлшектеп, екшеп отыратын талай көрдік. Ғайсағали Сейтақ ұлттық құндылық, мұрат, тарихи мүддені жырларының негізгі нысанына айналдыра білген ақын. Оның қайтуындысын алсақ та, қазаққа тән қайсарлық, батырлық қасиеттерді өлеңдерінде басты тақырып ретінде алып қана қоймай, тереңінен үңіліп аша білген. Бүгін Ғайсағали шайырды мазалайтын ең басты мәселе бұл ұрпақ тәрбиесі, экологиялық мәдениет, сонымен қатар ел тағдыры, жер тағдыры. Ғайсағали ақынның поэзиясының бүгінгі өзегі, бүгінгі темірқазық жұлдызы бұл патриоттық, ел жандылық, ұлт жандылық бағыттағы тақырыптарды өлең жыр қылып ел жұртына ұсыну. Осы бағыттағы ізденісі ақынның әрі қарайда жемісті болсын. Қаламгердің туған жерінде өткен кеште жас буын ақынның түрлі тақырыптағы өлеңдерін оқып, сөзіне жазылған әндерді орындады. Замандастары мен әріптестері естеліктермен бөлісіп, тілектерін жеткізді. Қасиетті Бөкей Орда жерінде шығармашылық кешім жақсы өтті. Жерлестеріме ризамын. Елдің ықыласына жетер ештеңе жоқ. Әрдайым да тек қуанышпен келейік, тойға келейік деп айтқым келеді. Әрине өлеңнің тектен тек тумайтын анық, осындай қасиетті жерде дүниеге келгеніме қуаныштымын, әрі бақыттымын деп ойлаймын. Шара барысында қаламгердің ордаға атты өлеңінің тұсауы кесілді. Туған жері ақынына құрмет көрсетіп ат мінгізді. Ажар Гүләлиева, Қуаныш Пехиниятов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.